Түлкібас ауданы Шұқырбұлақ ауылында 400-ге жуық отбасы ауыз суға жарымай отыр. Әкімдіктің табалдырығын тоздырдық деген олар әлі күнге дейін Шалғайдағы арық суын тасып ішуге мәжбүр. Қымбатшылық белең алған сәтте судың жоқтығынан бау-бақша егудің өзі мұң дейді. Ауылды ауыз сумен қамтуға не кедергі? 2 жылдан бері ауыз судың азабын тартқан тұрғындардың мәселесін әріптесім тыңдап қайтқан болатын. Үкімет басшысы нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасын іске асыру негізінде халықты 100% таза ауыз сумен қамту жоспарланған. Бұл 2025 жылға дейін атқарылуға тиіс жұмыстардың легі. Шашал десе басалатын мамандар осы бағдарламаның аясында Шұқырбұлақ ауылын ауыз сумен қамтимыз деп мүлдем сусыз қалдырған. Дәлірек айтқанда жер асты суын қазып арнайы құрылғылар орнатқан. Дегенмен бірі бұзылса екінші құрылғының ауылды ауыз сумен қамтуға күші жетпей жатқан көрінеді. Неге бұл 2 жыл болды ғой. Бізді мына жабағылдан бері тартын каналдың суы келу керек еді. Каналдың жарысын ұрлап кеткен. Каналдың латоктары жоқ. Міне ремонт 2 жыл болды істеп жатырмыз дейді. Әлі бітпейді. Не деген бәле бұл? Әгерде олардың ақша жоқ болса халықтан ақша жинаймыз, өзіміз бұрынғы суымызды келтіріп аламыз. Болды. Бүгін бізден ақша сұрамаз. Біз әкімге мына кісі екеуміз бірінші бардық. Онда да жауап ала алмадық. Бір-бірін тыңдамайды. Ауыл әкімі Тұраткен су мекемен бастығы, одан жығыған бастығы, үшеуін шақырды, Жанесен орынбасары. Ешқандай жауап бере алмады. Әкімнің орынбасары шақырды. Шақырды, бізге жауап бере алмады. Су келеді деді, су жоқ. Одан кейін 20 күн өткеннен кейін бұл кісілер барды, кешегі бұл кісілерге де сол жауап жоқ. Ешкім бізді тыңдамайды. Енді кімге айтарымызды білмейміз. 2 жылдың ішінде сағаттап қана су ішсек, соңғы 2 айда сол судың өзі арманға айналды дейді арызданған ағайын. Тіпті аудан әкімінің есептік кездесуінде де мәселені көтеріп еш жауап ала алмапты. Осылай деп тұрғындар айқайға басқан соң Тұракен су мекемесінің мамандары және округ әкімі келіп алда атқарылар істі жіпке тізіп көрсетті. Бүгін сол жердегі суды жинап тағы да көбейту жұмыстарын жасап жатырмыз. Қосымша бір трубаны қостық сол басына жаңағы келетін резервуарға. Бірақ одан қазір түпкілікті проблема шешілмейді. Біз енді оны жаңағы өзіміздің басшыларға да айттық. Өткенде көрдім, аудан мәслихатының хатшысы да келді. Зам әкімдер де келіп жатыр. Енді қазір шұғыл түрде смета жасалынып жатыр. Ана Мәден ағамыздың үйінің қасындағы башнян білесіздер, сол жерден скважина қазылатын болды. Қазір уже сметалық құжаттар уже дайын. Алдағы 2 айда толықтай мәселені шешуге арналған жоспарға тұрғындар қанағаттанбай отыр. Аузы күйген, үрлеп ішетінің кейпі. Жалпы жаңа жоспардың сметалық құны 10 миллион теңгені құрайды. Осылай деген округ әкімі арбаны сындырмай, өгізді өлтірмей 42 айына дейін мәселені толық шешуге уәдесін берді. Су Кемірбастау ауылдық округіне қарасты Кемірбастау ауылынан бастаудан келеді. Ол жерде өткенде барып көрдік біз. Ол жерден су тартылып кеткен. Бастаудың көзі. Сол бастаудың көзінен уже ешқандай жаңағы суға тарту мүмкіндік болмаған соң қазір біз уже мына Тұраркен су мекемесімен кеше уже 3 күн болды қимылдап жүргенімізге скважина қазу бойынша. Қай жерден қазасыз? Скважина мына жерде бар, башня. Сол башняның қасына скважина қазылады. Содан кейін сол башняға жиналып, одан кейін ауылға су беріледі. 400-ге жуық отбасы қоныстанған ауылда тек бұл бір ғана мәселе емес. Яғни жайылым жердің жоқтығы төрттілік басын көбейтуге де, күнкөрістің қамын күйттеуге де тұсау болып отыр. Бір кездері малдың жайлауына айналған жайылым жерлер бүгінде жекенің меншігінде. Атқамінерлердің бассыз әрекеті деген тұрғындар осы мәселені облыс басшысы өз назарына алса дейді. Мына жайылымды айтып отыр, жайылымға барып жоңышқа егіп тастаң, кірмейсің. Бір жер, бір жайылымды алып та барып балыққа хау жасады, анандай субсидиясын алу үшін. Енді екіншісін істеп тастады. Сонда кім байлар сүйте беремін жоқ, кедейлер қайда жүреді. Сол суға тұншығып өледі бір күн бала, я болмаса мал. Бұны тоқтату керек қой, жерді қайтару керек. Бұларға айтсаң үндемейді қазір, қасып қасып қашады бәрі. Қалай десек те, ауылдағы ағайынның күнкөрісі егін және мал шаруашылығы екендігі белгілі. Ал оны дамытуға су мен жер керек. Екеуінен де айырылған олар тек ауылдан көшу ғана қалған атап өтті. Әкім болсаң, халқыңа жақын бол деген тұрғындар мәселе уәдеде көрсетілген мерзімде шешілмесе, жоғарғы билікке жүгінуімізге тура келеді деп тарқасты. Мақсат Тоқсанбай, Ғалымжан Ерназаров, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.